АқШ-та түрмеден тұтқындарды алып шыққан автобус пен жүк пойызы соқтығысты. Техас штатында болған оқыс оқиғадан 10 адам қаза тапқан. Құрбандардың 8-і тұтқын, ал 2-і тәртіп сақшысы. Қоғамдық көлікте барлығы 15 адам отырған. Қалың тұманның кесірінен көлік көпір үстінде тайғанақтап, жүргізуші рөлді игере алмай қалған. Жол жиегіндегі қоршауды қиратқан күйі автобус төменде теміржолмен өтіп бара жатқан жүк пойызының дәл төбесіне құлаған.